Евразия экономикалық комиссиясының кеңешінен жиыны видеоконференция байланышы арқылы болды. Аға министрлер кабинетінің төрағасының бірінші орынбасары Адылбек Қасымалиев қатысты. Кеңештің отырымында екі күн тәртібінде 28 мәселе қарап, жиынтығында бір қатар шешімдер қабыл алынды. Алсақ, кеңештің шешіміменен товарларды бірліктің бажы аймағына ташып келуге пайызсыз кейінгілерге қалдыру жана бөліп төлеу планын беру мөөнөтү 2024 жылдың 1 январынан 2024 жылдың 30 июнина чейин мүчө мамлекеттердин мыйзамдарына ылайык ишке ашырууга колдоо көрсөтүлүүчү системалык маанидеги жана шарт түзүүчү ишканалар тарабынан 6 айга убактылуу узартылды.